Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Әнуарбек Жәлел. АҚШ Конгрессі демократ Джо Байденді Американың келесі президенті лауазымына ресми түрде бекітті. Енді аталған саясаткер мемлекет басшысы қызметіне қаңтардың 20-сында өтетін ұлықтау рәсімінен кейін кіріседі. Байден сайлаушылар алқасында 306 дауыс жинады. Жергілікті заңға сәйкес үміткер АҚШ президенті болу үшін кемі 270 дауыс жинау қажет. Жалпы сайлау қорытындысын жариялау рәсімі бірден шыққан жоқ, өйткені алғашқы отырыс тәртіпсіздікпен аяқталды. Сайлау нәтижесімен келіспеген Дональд Трамптың жақтаушылары Капитолийге бет алып, ғимаратты басып алды. Салдарынан дауыстарды санау тоқтатылып, конгресс мүшелері эвакуацияланды. 4 адам көз жұмды. Жапония коронавирустың күшеуіне байланысты Токиода және көршілес 3 префектурада төтенше жағдай жариялады. Үкімет шешімі 8 қаңтарда күшіне еніп, қатаң режим 7 ақпанға дейін жалғасады. Ертеңнен бастап Сайтама, Канагава және Тиба аймақтарында мейрамханалар мен шарапханалар кешкі 8-де жабылып, көшеде себепсіз жүруге және көп адам болып жиналуға тыйым салынды. Аталған өңірлерде Жапония халқының 30% тұрады. Жаңа жыл мерекесінен кейін коронавирус шамадан тыс өршіп кетті. Бүгін бір ғана Токиода 2400 адам індетке шалдыққан. Мейрамханаларға өте қиын деп ойлаймын. Сондықтан оларға ай сайын 17300 доллардан көмек береміз. Олимпиаданы өткізе аламыз деп сенемін. Себебі әлемде екпе салына бастады. Біз Жапонияда вакциналауды ақпан айының соңында қолға аламыз. Жапон үкіметінің шешіміне жергілікті тұрғындардың көзқарасы әртүрлі. Бірі қолдаса, енді бірі қарсылық танытып жатыр. Толық қолдайым. Төтенше жағдай жарияламасақ, адамдар топырлап сыртқа шыға береді. Шектеу шаралары тиімді болады деп сенем. Бірақ 7 ақпаннан кейінде ұзаратын сияқты. Төтенше жағдай жариялаудың еш қажеті жоқ еді. Онсыз да ешкім сыртқа шығып жатқан жоқ. Адамдар тағы жынданатын болды. Енді өзіне қол жұмсайтындар көбейеді. Сұмдық болады. Осы Жапонияда адамдардың бетперде таққанын автоматты түрде анықтайтын жүйе пайда болды. Жоба авторларының айтуынша, құрылғының дәлдігі 99,9%-ден асады. Бетперденің бар жоғын небәрі 1 секундта анықтайды. Оны кеңселердің немесе басқа орындардың кіреберісіне орнатуға болады. Бұл технология Жапонияда өткен жылдың қазан айында сатылымға түскен. Автоматты құрылғыға Германияның Люфтганза және Швейцарияның халықаралық әуе компанияларда тапсырыс берген. Озық технологияны Токиодағы сатушысы мен күзетшісі жоқ дүкендерде төлем жасау кезінде қолдана бастады. Негізі біз бұл жүйені баяғыда қолға алған едік, бірақ коронавирус жағдайы сұранысты бірден арттырып жіберді. Сондай қазір адамның қатысуынсыз төлем жасауға мүмкіндік беретін құрылғы да ауадай қажет болып тұр. Бүгін Италияда жаңа жылдық демалыстан кейін бастауыш және негізгі сынып оқушылары мектепке бара бастады. Бірақ олар қатаң шектеулер аясында білім алады. Балалар бетперде киіп жүруге, жеке партаға отыруға және арақашықтық сақтауға міндетті. Ал жоғары сынып оқушылары әзірге онлайн оқиды. Үкімет шешімі бойынша олар мектепке 11 қаңтарда баруы мүмкін. Венеция сияқты кей аймақтар білім ордаларын 31 қаңтардан кейін ашуға шешім қабылдады. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, бүгін Италия бойынша 5 миллиондай оқушы сыныпқа оралған. Апеннин түбегінде COVID-19-дан 77 мыңға жуық адам қайтыс болып, 2 миллион 200 мыңнан астамы індет жұқтырған. Сабақтың мектепте өтетінін жақсы қабылдаймыз. Барлық тиісті талаптарды толығымен сақтаймыз. Мәселен, мұғалімдер мен оқушылар арасындағы арақашықтық 2 метрден асады. Мектептегі сабақты тоқтатпасақ, бірақ басқа қызметкерлердің жұмысқа баруын әзірге шектей тұрсақ деп ойлаймын. Ел жаңалықтарымен жалғастырамыз. Алматыда 7 күнде коронавируспен 700-ден астам адам ауырды. Қаланың бас санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшиннің болжауынша қаңтар айының соңына дейін қалада қауіпті вирус жұқтырғандар саны 4,5 мыңнан асуы мүмкін. Індетке шалдыққандар арасында 2 жастағы адамдар саны басым. Дегенмен ауру жұқтырғандардың 35%-ы 20 мен 39 жас аралығындағы тұрғындар. Эпидахуалдың ұшығуына мерекелік шаралар өткізу, сауда-саттық орындарына жиі бару себеп болған.
Жандарбек Бекшин сайлауды өткізуге байланысты қолға алынған санитарлық сақтық шараларында атап өтті. Осы уақытқа дейін барлық сайлау учаскелерінде жұмыс істейтін комиссия мүшелерінің 50%-ке жуығы ПТР-тесттен өткен. 8 адамнан коронавирус анықталған. Байқаушылар мен сайлау комиссиясы мүшелерін тестілеу ертеңде жалғасады. Жұқтыруды төмендету үшін, вирустың таралуын тоқтату үшін, бұрынғысынша сіздердің үй жайларында, ашық ауада да адамдар көп жиналатын орындарға барудан бас тартуды, маска режимін, әлеуметтік қашықтың қатан сақталуды сұраймыз. Нью-Йоркте Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымы жанындағы тұрақты өкілдігі қауіпсіздік кеңесіне жаңадан мүше болған елдердің мемлекеттік туларын орнату рәсімін өткізді. Үндістан, Ирландия, Кения, Мексика мен Норвегия халықаралық ұйымның басты органында өз міндеттеріне кірісті. Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің құрамына 15 ел кіреді. Олардың 5-еуі тұрақты мүшелері бұл Қытай, Франция, Ресей, АқШ және Ұлыбритания. Қалған 10 мемлекет халықаралық бас органның тұрақты емес мүшелері саналады. Әрі ауысып отырады. 2021-2022 жылдарға сайланған солардың 5-еуі Үндістан, Ирландия, Кения, Мексика мен Норвегия өз міндеттеріне кірісті. Аталған елдердің Біріккен ұлттар ұйымы жанындағы өкілдері қауіпсіздік кеңесінің залына кіре берісті. Салтанатты рәсімге Біріккен ұлттар ұйымы жанындағы Қазақстанның тұрақты өкілі Мағжан Ілиясов та қатысты. Өткен жыл барлық елдер үшін оңайға соқпады. Дегенмен үйренгеніміз де аз емес. Әсіресе денсаулық сақтау саласында қызмет етіп, жақындарымыздың өмірі үшін күресіп келетін дәрігерлердің еңбегі бір төбе. Сондай ғалымдар мен зерттеушілерге де алғысымыз ерекше. Жаңа жыл әлем елдерімен біздің ұйым үшін жаңа үміт сыйлайды. Оң өзгерістердің орын алуы осы кеңестің тұрақты және тұрақты емес мүшелерінің шешіміне тікелей қатысты болады. Сол себепті барлықтарыңыздың жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес өкілдерінің ту орнату дәстүрі Қазақстанның бастамасымен 2018 жылы енгізілген. Ол кезде біздің республика Орталық Азия елдерінің ішінен алғашқы болып кеңестің тұрақты емес мүшелерінің қатарына кірді және төрағалық етті. Халықаралық ұйым бұл Қазақстан ұйытқы болған игі бастама екенін айтқанды. Бүгінгі дәстүрлі шараны ұйымдастырып отырған Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымын жанындағы тұрақты өкілдігіне үлкен алғыс айтамыз. Әсіресе пандемия кезінде бұл шараның маңызы зор. Қауіпсіздік кеңесіне мүше барлық елдер аянба еңбек ететініне күмәніміз жоқ. Жалпы былтыр Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі 56 қарар қабылдапты. Солардың ең бастыларының қатарында бітімгерлік операциялар, таяу шығыс пен Африкадағы ахуалға қатысты құжаттар бар. Енді органның жаңадан сайланған тұрақты емес мүшелері алдағы 2 жылда Сирия мен Батыс Африкадағы гуманитарлық проблемаларға, әйелдер мен климат мәселелеріне көп көңіл бөледі. Жұлдыз Атагелдиева, Әсем Хасенқызы, Бақберген Панат, Хабар 24. Ақшыта өткен жылдың қараша, 90 айларында 123 мың жұмыс орны жабылды. Мұндай деректі осы елдің жұмыспен қамту жөніндегі ұлттық орталығы келтірді. Олардың мәлімдеуінше бұл былтырғы сәуірден кейін тіркелген ең төменгі көрсеткіш. Негізі, ақш үкіметі бизнес саласының тезірек ешеуіне мүдделі, бірақ бұған коронавирус індетінің өршуі еш мүмкіндік бермей отыр. Елдің оңтүстік шығысындағы Флорида штатында барыс келіске шектеу қойылмаған. Осында орналасқан әлемдік туризмнің ірі орталығы Майамидегі мейрамханалар, шарапханалар мен түнгі клубтарда ашық тұр, бірақ келушілер саны аз. Клиенттердің қауіпсіз сезіну үшін барлық жағдайды жасап отырмыз. Үстелдерді 2 метрдей алшақ қойдық, бірақ сонда да ешкім келмей жатыр. Қызметкерлер санында жалақы көлемінде қысқартуға мәжбүрміз. Ешқандай кіріс жоқ. Біздікі құр күнкөріс болып қалды. Оралда жұмыспен қамту орталығына күніне 250 адам келеді. Дәл қазір 3747 адам жұмыссыз ретінде есепте тұр. 2000-дай тұрғынға төлемақы беріледі. Жұмыссыздар санының өсуіне вақталық әдіспен өзге өңірлерде еңбек етіп жүргендер де әсер еткен. Себебі олардың көбі үйлеріне оралған, дейді мамандар. Дегенмен жұмыс қолы жетпей жатқан салалар да аз емес. Кейбір өндіріс орындарының тұралауына жұмысшы тұрақтамауы басты себеп. Мәселенің мән жайына сол өңірдегі тілшіміз үңіліп көрді.
Бұл жуырда ғана іске қосылған қоқысты қайта өңдеу кәсіпорны. Күн сайын мұнда қаладан 180 тоннаға тарта қатты тұрмыстық қалдықтар әкелінеді. Яғни шикізат жеткілікті, алайда әзірге соның тек 50%-ын ғана сұрыптауға мүмкіндік бар. Қалған бөлігін қайта өңдеу әзірге қолдан келмей тұр. Потому что сейчас у нас людей не хватает. Себебі жұмысшы жетіспейді. Бізге әлі 70 адам керек. Келген қоқыстарды сұрыптап үлгермейміз. Әрине жұмыс оңай емес. Мына жерде салқын әрі тұрмыс қалдықтарының жағымсыз иісі бар дегенде. Олар үшін барлық жағдайды жасадық, бірақ адамдар бәрібір жұмыс істегісі келмейді. Егер жұмыс қолы жетіп, кешен толық қуатында жұмыс істесе, тұрмыстық қалдықты кәдеге жарату мәселесі толық шешілер еді. Қазірдің өзінде мұнда полиэтилен пакеттерін өңдеп, түрлі құрылыс заттарын өндіру қолға алыныпты. Жұмысшылардың орташа жалақысы 100 мың теңге. Тамақ тегін, жұмысқа қызметтік автобуспен жеткізіледі. Бірақ бәрібір мұнда жұмысшы тұрақтамайды, дейді басшылары. Дегенмен жұмыспен қамту орталығында екі қолға бір күрек тапқысы келетіндер қарасы көбейген. Солардың бірі Қайрат Әубәкіров, бұған дейін Атырауда вақтылық әдіспен еңбек етіпті. Қысқаруына байланысты қазір уақытша жұмыссыздар қатарында. Оралда түрлі жұмыстар түсінді, бірақ жалақысы аз. Көп жерде жұмыс беруші тарапынан еш жағдай қарастырылмаған, сондықтан көңілден шыға бермейді, дейді ол. Келгенде үйге келгенде де зарплата су көріп, кредит бар бастарымызда, кредит төлеу керек, квартира алып тұрамын. Қазір қалада 4000-ға тарта адам жұмыссыздар санатында. Жастар практикасын ұйымдастыруға мекеме ұйымдардан 300-ден аса, ал қоғамдық жұмыстарға 450-дей өтінім түскен. Орталыққа жолығып, бірақ жолдаған жұмысқа барудан бас тартатындар да бар екен. Егерде халықты жұмыспен қамту орталығын тіркеуде тұрған азамат соңғы жұмыс жасаған орнына қарай, мамандығына қарай жұмыс ұсынған болсақ, азамат өз еркімен сол жұмыстан подходящий дейді, ол аяқты жұмыс орнынан өзі бас тартқан болса, үш жұмыстан бас тартса, біздер ол кісіні есептен шығарамыз. Заңға сәйкес ұсынылған үш лайықты жұмыс орнынан жұмыстан бас тартуына байланысты. Өткені бізге жолыққан азаматтар жұмыс жасауға дайын, жұмыс жасауға ниеті болу керек. Былтыр 6300-дей адам мемлекеттік қолдау шараларымен қамтылыпты. 3000-ға жуық адам тұрақты және уақытша жұмыс орындарына жолданған. 321 тұрғын қайтарымсыз гранттарға қол жеткізсе, 53 адам бағдарлама аясында несие алды. Жалпы 2000-ға тарта тұрғын тұрақты жұмыспен қамтылған. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмутов, Орал, Хабар 24. Батыс Қазақстан облысында алаяқтар зейнеткерлерді сан соқтырып кетті. Олар шетелдік массаж құрылғыларын қымбат бағаға сатқан. Оның үстіне тауар сапасыз болып шықты. Қариялар жабдықты алу үшін банк арқылы несие де рәсімдеген. Дертке дауа іздеп соңында опық жеген зейнеткерлер құзырлы мекемеге шағым түсірді. Жарнамасы жер жарған сиқырлы кресло міне осы. Бұл жиһаз арқаға және желкеге массаж жасауға арналған екен. Қазір байқап көрейік. Барлығы тетікпен басқарылады екен. Дызылдаған дүние арқаға массаж жасап жатқандай көрінеді. Алайда тұтынушылар бұл жабдықтың сапасы сын көтермейтінін айтып отыр. Жасы 70-ге келген Галина Корегова аяғымен белі сыр беріп жүргендіктен осы құрылғыны алуды ұйғарған. Менеджерлер тауардың сапасы мен пайдасын майын тамызып мақтаған. Бағасы 1 миллион теңге шамасында болғанымен акция бойынша жеңілдік жасалатынын айтыпты. Зейнеткер 360 мың теңгесін қолма-қол төлеп, қалғанын банк арқылы рәсімдеген. Алайда сатып алған жабдықтан пайда болмады. Керісінше денсаулығына кері әсерін тигізіпті. Осылай желкеме массаж жасағаннан кейін қатты ауырсындым. Мен менеджерлерге айтқан едім, олар қалыпты жағдай екенін айтты. Ал әпкемнің қан қысымы көтеріліп кетті. Аяққа арналған құрылғы тіптен істемейді. Қазір бұлардың ешқайсысын қолданбаймын, бірақ ай сайын несиеге 50 мың теңге төлеуге мәжбүрмін. Тауардың таныстырылымына келген зейнеткерлер алаяқтардың уысына қалай түскенін де аңғармай қалған. Күнделікті ауру сырқаумен арпалысып жүрген қарияларға шетелдік өнім таптырмас дауадай көрінген. Құрылғыны екі рет қолданғаннан кейін қан қысымым көтеріліп кетті. Қолдарым жансыздана бастады. Содан ауруханаға түстім. 10 күн бойы ем алдым. Сөйтсем, құрылғы денсаулыққа өте зиян екен. Жабдықты алу үшін 721 мың теңге несие алдым. Енді 3 жылда 1 миллион 300 мың теңге етіп қайтаруым керек. Қалай ойланбастан ондай шешім қабылдағанымды білмеймін.
Тұтынушылардың құқығын қорғау департаментінің мамандары сараптама нәтижесінде тауардың сапасыз әрі нарықтағы бағасынан әлдеқайда қымбат екенін анықтады. Алаяқтық деп санаймыз департаменттің атынан. Бірінші претензия дайындаймыз. Претензияны жаңағы массажына кеткіні сатқан компания фирманың мекен жайына жолдаймыз. Және арығарыта бұл өз, если шешілмеген болса, сотта талап арыз арқылы шешілетін болады. Мұндай жағдай өңірде алғаш рет тіркеліп тұрған жоқ. 2019 жылы алаяқтарға 12 адам алданған. Құзырлы органдардың араласуымен олардың қаражаты қайтарылды. Екелас Мадияров, Болат Жарылғасов, Қанат Махмутов, Орал, Хабар 24. Әзірге айтар ақпарымыз осымен тәмәм, амандықта қайта жүздескенше.